Akın yıldın ardağı, kürmetli körermen bugünkü tan konağımız. Studiya törümüzde Karılgaş Uzakbay kızı. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Kalay jettiniz Karılgaş hanım? Yaxsa jettim. Özünüzbe en aldımen tansa edekşi, siz Атырау облысы? Атырау облысы, Жылай аудан Қосар қаласына қарасты Тұрғызбай елді мекенінде. Көп бала отбасында дүниеге келдім. Отбасымызда 6 бала. Менен кейін 3 сіңлім бар, 2 інім бар. Қазір бәрі отбасылы. Мен үйдің үлкенімін. Үйдің үлкені болған қалай? Жалпы Қарылғаш ханым айтып жатады ғой, жүктің барлығы үйдің үлкеніне түседі деп. Кезінде бәрін көрсетіп қой, енді ата әкешілерімнің қасында су тасыдық, бірге немен тал суардық. Көнерсен көрдік енді. Ауылдың өмірі деген сияқты. Балалық шақ кәдімгі. Шынайы балалық шақты көрдік енді ол кезде. Қазір енді сіз тұрмыстасыз. Тұрмыстамын. 5 балаңыз бар. Қателеспесем. 5 баланың анасысыз. Бала тәрбиесі қалай болып жатыр? Ең алдымен осыған тоқталайық, кейін өзіңіз. Бала тәрбиесінде өте қаталмын деп айта алмаймын. Немін деп айта алмаймын, ошым. Жұмсақпын деп айта алмаймын. Атам бар қолында, сосын атасы мен әжесінің баласы болғандықтан олар көбін сол атасы мен әжесі тәрбиелейді. Мен көп оларға не істемеймін. Араласпен, сол себептен араласпен оларға. Түсінікті. Ал енді өзіңіздің жалпы ақынсыз. Ақынның арманы қандай? Осы сұрақтан бастайыншы. Бала күнгі арманыңыз қандай? Бала күнгі арманым атақты танымал ақын болу еді негізі арманым. Ал енді бала күнгі арманым ақын болу дедіңіз. Ал қазір бұл сіздің арманыңыз орындалды ма? Арманым кішкентай ғана бөлшегі орындалды деп айта аламын. Бірақ сонда алға қарай талпынамын да, көп әлі белестер, көп белестер бағын тұруым керек. Иә, биік белестерге жеткіңіз келеді, иә. Үлкен сахнада үлкен бір поэзиялық кеш бергім келеді. Бүкіл ненің бәрін жинап, өзімнің ауылымның ақындары, әншілерін бәрін жинап, ана көрінбей жүрген мен сияқты көрінбей жазып жүрген ауылдың ақындарын жинағым келеді. Бізден еңбегімді бағаласыншы дейсіз ғой. Түсінікті. Енді Қарылғаш ханым, сіз үшін жалпы ақын деген кім? Ақын деген ұлы тұлға, шындықты айтатын, халықтың мұң мұқтажын халыққа айтатын, жоғары билікке жеткізетін сондай адам деп есептеймін. Мысалға өз басым қуанышымда қайғымның бәрін кітапқа жазамын, қағазға жазамын. Біреуге ренжісем де кейісем де бәрі сол қағазға түседі бәрі. Көңіл күйіңіз жақсы болса да қағазға түседі, иә? Шабытым келіп тұрса жаза беремін. Ал шабыт қай кезде келеді сізге? Маған шабыт түнде келеді. Түнде кітап оқимын, кейде бір ұйықтап жатқан уақытта өзім өзім ана жынданам құсап ұрысып қағыс отырасың бір кезде, бірақ білмейсің ол сен кім не істеді, қалай ұстаған білмейсің да. Қандай өлеңдер? Кез келген тақырыпта жаза аламын мен деген. Келеді деген жазба тұсау керек, а былай келмеді ма бұл жүргеннің артынан. Иә. Келесің уже ойында түспей қатты. Бәрін ұмытып қаласыз. Ал қазір шамамен өлеңдеріңіздің тақырыптарын айта кете аласыз ба? Қандай тақырыпта өлеңдеріңіз бар? Жай ғана тақырыптан. Иә, мысалы армандар орындалады, ана, әке, әке туралы, ауыл туралы, өлеңдер туралы, қазақ қызы туралы. Көп қой қазір тақырып деген. Ал ауылдың мәселесін жеткізіңіз ба өлеңізбен? Ауылдың мәселесі жер жерде, қалада да ауылда да қозғалмаған мәселелер бар. Көп көп, бірақ мен де басқа адамдар бар ғой айтатын жалпы. Біздің сөзіміз бәрі қалып қояды ғой жерде. Иә, мені де бір елесін дейсіз ғой, иә? Иә. Түсінікті. Қарылғаш ханым, енді жаңа айтып жатырмыз, иә, ақынсыз. Жалпы қазіргі қоғамда сөз арзан ба, қымбат па? Мен үшін сөз құдіретті ғой. Сөз жүріп кетеді дейді, сөз құдіретті. Мен үшін сөз өте киелі нәрсе деп ойлаймын өзім үшін. Сөз өте бір ауыз сөз адамды емдейді, жылатады. Түсінікті. Ал енді бала күнгі арманым дедіңіз, не себепті бала күнгі арманыңызды қазіргі уақытқа дейін дамытып, мүмкін үлгілі бір үздіктердің үздігі бар ақындардың бірі боларсыз, не себепті жай ғана көміп сала қойдыңыз? Мен күйеуге тұрмыс құрғаннан кейін мына бала тәрбиесімен 13-14 жыл отырып қалдым. Менде сол кезде менде уже алдыңыз, иә, бала болған соң уже бәрін қойып тастадым. Сосын артынан ең бизнес баламын істегеннен кейін уже қайтадан қысты да мен уже қайтадан өлең жазу керек болды. Жазып жүрдім, бірақ ана
ашылған уақытта кейде бір өртеп жіберем да бәрін. Неге екенін білмеймін, бәрін өртеп жіберем. Қорсыз кімге керек деген сияқты. Кімге керек, мен кім ереді, білмейді бәрі мен ешкім деген сияқты нер болды да менде ойда. Олар не істеймін мұның бәрін деген сияқты. Сосын артынан дәл ойланып қайтадан туындым шығарайын ертең. Мен ешкім бәрі танымай қалар бұл өмірде барым деген сияқты қайтадан істедім. Қолым алдым. Жарайды, түсінікті. Кеш емес сияқты әлі де? Әрине кеш емес. Абайдың өзі 40-қа келдім істеген ғой мысалға. Иә. Өлең жазғанда? Әрине дұрыс айтасыз. Егер де әрине өлең шығарып тұрсаңыз, халықтың мұң мұқтажын жеткізіп тұрсаңыз, әрине ол ешқашан да кеш емес. Ал Қарлығаш ханым, жалпы ақындық кімнен дары да себебі айтады. Ақындық ол ақын болып туу да мүмкін, қаннан тарау да мүмкін. Иә, ақындық деген ол бір талант қой, Құдайдың берген сыйы. Маған ақындық әкемнен дарыған. Әкем ақын адам болған, бірақ жарыққа шықпаған. Тек өлісін жазады да, ұмаза дақтара салады, я болмаса біреуге қоя салады, оны апарып істеп жібереді. Өлеңнен басқа сізге не қызық? Енді қазір көріп тұрмыз алдымызда, осындай әдемі тоқыма тұр. Бос уақытында тоқымамен айналысамын осындай. Қыста тоқимын әскерлерді. Кейбіреуіне тегін беремін, кейбіреуіне мысалға аз да болса тиын қыламын деген. Қыса өтеді, бұлар қыса өтеді, жақсы өтеді. Ал кімдер үшін, балаларға да, ересек адамдарға да? Бәріне арнап тоқи беремін. Жарайсыз, ал енді жалпы қазір қолыңызға егер де қалам мен ақ парақ берсек, ішіне не жазар едіңіз? Шағытым келсе, өлең жазамын. Қандай тақырыпта? Өзіңізді бір ойландырып жүрген? Мен қазір соңғы уақытта ойландырып жүрген тақырыпым. Махаббат тақырыбына қалам тербегім келді, осын сол туралы кітап шығарғым келді. Бірақ оны әзірге ешкімге айтпадым, сіздерге айтып отырмын. Бірінші рет кітапқа тапсырыс беріп қойдым Алматы қаласына, бұйырса осы жерде соңғы кездеміз, тағы бір эфирде. Сол кезде жаңа бір не болсын, сенсация болсын бұйырса күтеміз. Керемет, ендеше қаламыңыз талмасын, әлі де осындай керемет туындыларымыз біз міндетті түрде күтеміз. Дейтұрғанмен қазір енді Қарлығаш ханым, өзіңіздің бір өлең жолыңызды бізге арнасаңыз қалай болады? Асыл анам, әкешім, асқаралы жанымның сендерсіңдер дастан әні. Сөздің соңы сендермен аяқталып, сөздің басы сендермен басталады. Асыл анам, әкешім, мақтанышым, сендерсіз жетпеуші еді баққа күшім. Биік-биік белесті қарғы өтем, мәңгілік үмітіңді ақтау үшін. Асыл анам, әкешім, шұғылалы, сендерге қарап таптым құбыламды. Қаншама жыр жүректен арнасамда, лайықты теңеу таппай жүрмін әлі. Асыл анам, әкешім, даратылғам, мейірім шуағыңа далатынған, балапаның қырам боп шамғаушты, ғажайып ән төгіліп қанатынан. Қандай әдемі. Жарайсыз, өте әдемі, анаға, әкеге деген махаббатыңызды өте жақсы жеткізген екенсіз. Енді Қарлығаш ханым, жаңа өзіңіздің бір сөзіңізді айттыңыз, иә? Кітап шығарғалы жатырмын. Махаббат жөнінде дедіңіз. Қандай тақырып, не қозғайсыз оның ішінде? Өлеңдеріңіздің. Махаббат туралы тақырып болғасын, сағынышта бар, ішінде бәрі тақырыпты қозғауға тырыстым. Бұйырса ертең осы жерге келіп тұсауын кесіп, бұйырса сол кезде жаңадан есеп беретін боламын сіздерге. Бұйырса. Ал енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, бес балаңыз бар деп, иә? Бес балаңыз да сізден кейін мүмкін дәл осы ақындық дарыды ма? Жоқ, оның ақындықты дарыған жоқ. Бірде бір баламның бойында өсе келе байқалмаса, қазір енді олардың әзірге бойынан көрмейсіз. Көрмей тұрмын. Қарлығаш ханым, бүгін студия төрімізге келіп осындай өлең жолдарын арнадыңыз. Сізге тек қаламыңыз ұшталай берсін, еңбегіңіздің жемісін көріп, тек биік белестерден көріне беріңіз. Егер де өзіңіздің туған туыстарыңызға, ауылдастарыңызға айтар ізгі тілегіңіз болса, мархабат. Мені танитын барша Құлсары, Қосшағыл, Тығыза ауылының ағайын тумаларыма жалынды сәлем. Бәріңді жақсы көремін. Сізге де рахмет. Студия төрімізде міндетті түрде жақсы жаңалықтармен сізді күтеміз. Рахмет. Ендеше көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Әсем әуенге кезек береміз.